батыр. Кеше өткен заманда, дін мұсылман аманда, қара қыпшақ қоғланды, атасы мұнын Тоқтарбай, халықтан асқан болды бай, байлығында есеп жоқ, айдалып бағып жайылды, төрттілік малдың бәр сай. Жа жайлауы көзді жайлаған, қалың қыпшақ жағалай. Тоқтарбайдың дәулеті ішкені мас жеген тоқ, бай кедейдің көңілі жай. Қыз қыстауы қараспан, қараспан көкке таласқан. Ат үйірінен адасқан, қалың қыпшақ тізіліп, қонса қоныш жарасқан. Әліп тамба қыпшақтың, атағы озған алаштан. 80-ге жасы келгенше, бір бала көрмей Тоқтарбай. Қайғы менен қан жұтып, ақылынан адасқан. Сөйлиесі сұңғар қиясыз, еш нәрсе көрмей дүниеден, өткенім бе деген тұяқсыз. Тоқтарбайдың зарына, қалың қыпшақ қайысқан, әулие қоймай қыдырып, етегін шеңгел сыдырып, жеті бірге танысқан. Әулиеге ат айтып, Қорасанға қой айтып, қабыл болған тілегі, жарылғанды жүрегі, аналықтай бәйбіше, қабырғасы майысқан, 50-ге жасы келгенде, көзіңді ашпай дүниеден өтем бе дегенде, сонда көрген арыстан бір ұл, бір қыз атадан, қыздың аты Қарлығаш, Қобыланды қарындас. Жасқа келгенде, арыстан туған Қобылан, қазынадан қамқа киеді. Өзінің еншін болсын деп, тобылғы меңді торатты, енші қылып мейеді. Қобыландының тілегін бүкіл қыпшақ тіледі. Қайыры көп халқына енді түсіп соңына, таулар күйіп тас жанған 6 жаста баланың елбен деген зартына.